ерекше қажеттіліктері бар адамдардың спорттық жетістіктері кейде өз ауқымымен таңғалдырады. Бір салада мүмкіндігі шектеулі адамдар өздерін басқа салада жүзеге асырады. Бұл қоғамның толыққанды мүшесі ретінде оңалтудың, өзіңіз туралы пікіріңізді арттырудың, басқаларға мүгедектіктің үкім емес екенін дәлелдеудің тәсілі. В жизни, я думаю, все возможно, и не надо каждому унывать, надо стремиться к чему-то. Я вот, например, о себе могу рассказать. В 2017 году я женился, хотя я травму получил в 2005 году. У меня дочка, сын, жена рядом постоянно меня поддерживает. Также, и когда я, например, в аварию попал, у меня родители постоянно сильно поддерживали, друзья мои. Я пошла изначально, чтобы не сидеть дома, а потом уже мне как втянулась в это, стала повышать дальше свою квалификацию, мне это стало нравиться, потому что постоянно ездишь в ресторане, постоянно с кем-то контактируешь, знакомишься. И если вы сидите дома, ну зря. Выходите из дома, занимайтесь спортом просто для себя. Спортом занимаюсь с 2016 года. Показать себя для достижения. До сих пор меня поднимают, там, с кровати вытягивают примеры людей, которые я вижу, думаю, там, ну, я чего-то добилась, что-то получается. Смотрю на ребят, они там уже и свой бизнес, у них и семья, и дети, они летают, что только не делают. Ты думаешь, вот это да, я тоже так хочу, и ты видишь, что можно так жить. То есть не нужно никогда останавливаться. Мир меняется, Казахстан меняется. Невозможного нет, все возможно, только если ты будешь стремиться к этому, пробовать. Нужно все пробовать. Цель привести первенство и завоевать медаль мировую. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша әлемде ерекше қажеттіліктері бар 500 миллионға жуық адам бар. Олардың барлығы тек қамқорлық пен назар аударуды ғана емес, қоғамда толық оңалтуды, өнімділікті арттыруды және қарым-қатынас мүмкіндігін қажет етеді. Осы мақсатта 2015 жылдың қаңтар айында Өскемен қаласында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубы ашылды. Мы являемся основоположниками инвалидного движения, спортивного движения в области. На сегодняшний момент у нас тренируется более 500 спортсменов по различным видам спорта. Мы приглашаем всех людей с ограниченного записываться к нам в клуб. Клубта бірнеше бөлім бар. Паралимпиялық, қозғалыс және көру мүшелері зақымданған адамдар үшін. Спорт олимпиада, есту мүшелері зақымданған адамдар үшін. Паралимпиялық емес, Special Olympics және ипотерапия. Мы не разделяем ребят, поэтому тренировочный процесс проходит также одинаково. Во-первых, нужно проработать кисть, предплечье, плечи, чтобы была сильная спина, пальцы, чтобы были сильные. Многие упражнения ребятам с детства еще были знакомы. Там, где можно подтянуться, где-то побороться. Большей частью помогают гантели, резина. Тренировочный процесс длится 2,5 часа. Вечерняя тренировка. Сначала занимаемся разминка минут 20-30 в зале, упражнения. Затем дальше 1,5 часа в воде и после тренировки заминка минут 15-20. Также есть еще утренняя тренировка, тоже полчаса суши, час на воде. Шахмат, дойбы, жеңіл атлетика, шаңғы, тоғызқұмалақ, пауэрлифтинг, армрестлинг, жүзу, үстел теннисі, дөңгелекті би, шайбалы хоккей, футбол, паралимпиадалық ат үйрету, оқ ату, голбол және дзюдо секциялары жұмыс істейді. Спортшылардың ыңғайлы қозғалуы үшін биыл көлік құралы сатып алынды. Благодаря управлению физической культуры и спорта в этом году мы приобрели вот это красивое инватакси. Есть клуб, и в том числе наши спортсмены очень рады этому приобретению. Будем возить наших спортсменов на различные мероприятия. Өзін-өзі бағалауды арттырудан, спортпен шұғылданудан және секциялардың бірінде тиісті деңгейге жетуден басқа ерекше қажеттіліктері бар адамға өз бетінше ақша табуға, мамандық алуға мүмкіндік береді. Начала заниматься случайно, выходила с подругой из автобуса, встретился в тот момент тренер по армрестлингу, говорит, у нас есть спортклуб, приходи, попробуешь. Первые выезды были просто ознакомительные в Караганду, в санатории Саялы. И там было очень много мастеров спорта, профессиональных. И они эти соревнования устраивали для того, чтобы показать ребятам,
как можно, уровень игры до какого можно дорасти. Он был такой, как фестиваль. Егер қаласаңыз мүмкіндігі шектеулі әр адам өз рахаты үшінде, жарыстарға қатысу үшінде спортпен шұғылдана алады. Чемпионат Азии, который проходил в том году в Кыргызстане, он, наверное, самый был яркий, запоминающий. Кыргызстанда Азияда екінші орын алған болатын. Азияға барған кезде бірінші орын алғам. Онда басында қорқыныш болды. Содан үйреніп, тағы да жарыстарға шығып, тағы да дайындық үстінде. Занимаюсь этим легким атлетиком, метание диска, копья, толкание ядро. Серебряный медаль, это в Актобе я брал. Их здесь 3 по каждому виду, 3 видам. Выступаем мы, в принципе, нормально. Практически на каждых соревнованиях мы занимаем призовые места. В том году были в Актюбинске, была 5-я Паралимпиада, заняли общекомандное место с Аней первое, и в личном показала тоже первый результат. Уже есть мастер спорта благодаря этим соревнованиям, и не только. В Атрау мы также были на Олимпиаде, там были также в призерах. Спорт есть спорт, и всем хочется завоевать места, медали. То есть для этого мы и тренируемся, чтобы идти к результатам. Как бы команда небольшая, обычно команда гораздо из большего количества человек состоят. А мы умудряемся небольшим количеством взять максимум медалей. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубының спортшылары бірнеше рет республикалық және халықаралық жарыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері атанды. 2019 жылдың сәуір айында шайбалы хоккейден аймақтық құрама командасы Қазақстан Республикасының чемпионатында бірінші орын алды. Облыс құрамасының футболшылары нашар еститін және саңырау спортшылар арасындағы Қазақстан чемпионатында 3-ші орынды иеленді. Хижняковтың сәтті өнер көрсетуі негізінде Ольга жеңіл атлетикадан ұлттық құраманың құрамына кірді. Армреслинг бөлімі клубтағы ең көп медальмен мақтана алады. Тек бір ғана 18-ші Азия чемпионатында олар 18 алтын, 6 күміс және 3 қола медаль жеңіп алды. 2017 жылғы 3-ші Азия жасөспірімдер Паралимпиада ойындарының чемпионы. 2018 жылғы әлем кубогының жеңімпазы. Көру мүшелері зақымданған спортшылар арасындағы біраз спорттық пәннен 2019 жылғы әлем кубогы кезеңінің жеңімпазы Советқанов Нұрәлі клубтың ерекше мақтанышы мен үміті болып табылады. Этап Кубка мира 2019 год, 31 мая, 100 метров брас, серебро. Всем привет, меня зовут Нурали, фамилия моя Советканов, занимаюсь плаванием 6 лет. Перевела меня мама, так как я не умел плавать, как обычный ребенок, я хотел идти там на другие секции, футбол или бокс. Научился плавать, теперь занимаюсь своим любимым делом каждый день. Я участник юношеских азиатских параигр, победитель двукратный и серебро занял. Берлин 2019, брас 50 метров, серебро. Участвовал на чемпионате мира в 2019 году в Лондоне, победитель Кубков мира в Германии и этапов Кубка мира в Италии. Также участвовал на множестве соревнований. Если вы занимаетесь каждый день спортом или хотя бы 3 раза в неделю, у вас будет очень хорошее настроение, позитивные эмоции, уверенность в себе. В первую очередь это уверенность. Спорт бұл қоғамдағы мәртебеңізді ғана емес, сонымен қатар өзін-өзі бағалауды көтерудің бір тәсілі. Бұл қоғамдағы оңалтуға, психологиялық жай-күй мен коммуникативтік қабілеттерді жақсартуға ықпал етеді.